ал несие рақымшылығын жасау мәселесі мүлдем қаралып жатқан жоқ бүгін қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрайымы қарызды кешіру жайлы сөздерге сенбеуге шақырды мәдина әбілқасымованың айтуынша желде жалған ақпарат тараған соң үш күнде агенттікке 18 мыңнан астам өтініш түскен бірі қарызын кешіруді сұраса енді бірі пайызын алып тастауды немесе мерзімін шегеруді қалаған бірақ несие рақымшылығы мемлекет есебінен жүргізілетін бір реттік көмек қарызды тағы да бюджет қаржысымен жабу мәселесі қаралып жатқан жоқ дейді десе де агенттік түскен өтініштерді екінші деңгейлі банктерге жолдадық дейді олар несиені кешірмесе де заң бойынша қаржы қиындығына тап